Береке бергенде болады, қол ашықтың жол ашық. Құдай қарасқан қозыға қарсақ ауыз салмайды дейді атам қазақ. Жетімнің жебеушісі, жесірдің жәрдемшісі де жаратушы Алла Тағала. Қыс келіп, қар қылаулай бастағаннан бастап, жомарттың қолын байлаған жоқтық кісіні баламды енді мектепке қалай жіберем деген уайымға салады. Да, друзья, наступило холодное время года, а это значит, что зима уже стучится в двери домов каждого из нас. И, как правило, мы заранее готовимся, покупаем нашим детям теплые зимние куртки, зимнюю обувь, чтобы наши детки были в тепле и уюте. А знаете ли вы, что среди нашего населения есть люди, семьи, дети, которые обделены этим теплом? И сегодня в серии социального проекта мы вместе с Жанаделем попытаемся помочь многодетной семье матери-одиночки, которая в гордом одиночестве воспитывает своих детей. Сонымен бүгін серік екеуіміз бес қызымен күйеу тастап жалғыз қалған, ал жалдаған пәтері өртеніп кеткен жанұяға жәрдем беруді жөн көрдік. Негізі кіммен келісіп қойдым мен? Жаңа саудагерлермен. Ассалаумалейкум, қалайсыздар? Ой, қыздар, қалайсыңдар? Ай, бәрекелді, машалла. Кім, есімдерің кім? Ая ұлым. Анара. Кім? Айым. Ая ұлым. Кім? Жанерке. Сосын? Жансая, машалла. Мамаларым көпелары бар, ә? Алла береке берсін, иншалла. Қазір Құдай қаласа сіздерді жақсылап қыздардың бәрін бастан аяқ киіндіреміз. Иә, Алла насып қылса Құдай қаласа енді қыс келе жатыр, күн суып бара жатыр дегендей мектеп бар. Амин иншалла. Жүріңіздер, қазір біз келісіп қойдық саудагерлермен, Құдай қаласа жақсы-жақсы киімдерден алайық. Жүріңіз. Мына қыз келе ме, мен қолымды көтер. Көтерейінші, сен. А, болмай ма? Мейлі. Иә, мен қызық қарш, мен жаңа енді қарасаңшы, жақсылыққа адамның жаны жақын жүреді ғой. Иә. Жаңа саудагерлермен бір таныс шектер бар еді, келісіп сөйлессем, арзандатып береміз, өз бағасына береміз деп атқандар бар, былай да береміз деп атқан кісілер бар да, Аллаға шүкір. 48-ші бутик деді ау деймін, 48-ші бутикке келіңіздер деген. 48 осы ма? А, Нүреке? Ассалаумағалейкум. Аллаға шүкір, өздеріңіз шамашымыз. Шүкір, арқамда. Алла береке берсін. Міне осы кісілер ғой мен айтқан сізге. Серік деген бауырымыз. Бәрекелді. Нүреке, мүмкін болса бізге енді қыздарға байқап тұрсыз ғой, мынау бір күздік курткалар ғой, бізге қыстық бір жылы нелер болса, сосын жаңағы джемперлері болса жылы деп отырмыз да. Болды, Алла қаласа бәріне шығу керек, қолдан келгенше қазір табуға тырысамыз қазір бәріне де. Ең кішкентайы қаншада дедіңіз? 3 жаста. Жылы, сапасы да дұрыс. Әдемі ғой мынау. Біріншісі мынау үлкен қыздарға, иә? Иә, қыздарға. Мынау үлкеніне ғой деймін, иә? Үлкен қызға, иә? Бәрекелді, мынаны. Бұл да сыйлығым болсын сіздерге мына қыздар. Әй, бәрекелді. Кән, қыздар? Да, көрейік, қыздар қарсы бірге ма? Ну, үлкеніне ғой деймін, иә? Білмеймін, қайсына келеді, солай мен де. Кімді атасы? Сізге менің атымнан сыйлық болсын, баршамыздан разы болсын. Бәрекелді. Қызымды кездесу үтчасын баршамызға. Машалла. Бәріне қыздарыңыз қалай өт. Амин, рахмет. Ұмытып бара жатыр екеміз енді. Жүріңіз, кет. Ей, жаным. Жүр. Енді так, енді бізге үлкен қыздарға куртка керек қой. Жүріңіздер, мына жақты қарайық жаңа. Нүреке, таныстар бар деп енді жаңа. Қазір
былай қарай барсақ, мында жерде таныстарым бар. Алла қаласа, сол кісілерді атсалсам, көмектесеміз деп жатқан кісілер бар. Ай, бәрекелді. Рахмет, Алла разы болсын. Мінекі. Жүріңіз. Жүріңіз. Саламатсыздар ма, қалайсыздар? Кеп қалдық сіздерге де. Міне, үлкен қыздарға бәрекелді, әдемі екен, таңдап алсаңыздар да болады. Ішке қарай өзіңіздер қазір. Өтіңіздер. Саламатсыздар ма? Сәлем, Кәми. Кеп қалдық сізге. Сізге келді. Үлкен екі қызды киіндірсек деп едік. Құдай қаласа. Жүріңіз, ішке. Ішке кірсе мына маған бере сал, қолыңа куртканы шешші маған. Одан кейінгі үлкен қыз қайда? А, ішке кірді ғой, ішке кірді. Кіріңіздер. Сен қай сыныпта оқисың? 7-ші сынып. 7-ші сынып, ә? Әдемі екен, жылы екен оның үстіне. Көрдіңіз ба? Жағасын қараңызшы. Сапасы да дұрыс. Мынандай қызық болып жатыр да. Бұл кісілер мына жерден біз қазір енді киім аламыз деп келдік қой үлкен қыздарға таппай. Сөйтсек, бұл кісілер мына екі қызды бастан аяқ киіндірейік деп отыр. Аяқ киіміне дейін, бас киіміне дейін бүкіл киімдерін алып берейік деп отыр. Бәрекелді. Алла саудаларыңызға береке берсін. Әлгі қол ашықтың жол ашық дейді қазақ. Берген сайын береке бергенде болады дейді ғой. Алла садақаны өсіреді дейді Құранда. Алладың атымен ант етейін депті ғой пайғамбарымыз. Алла садақаны ешқашан кемітпейді дейді. Енді ақылға салсақ 100 теңгеден 20 теңге берсең ақшаң азаяды ғой, бірақ Құдай айтып тұрды азаймайды деп. Соның дәмін татқан кісілер ғой, енді қарасаңшы мына. Жан жақтан келіп отыр ғой. Жан жақтан келіп отыр. Алла береке берсін. Курткіні қараңызшы, мына қандай әдемі жоқ, берекелі. Енді етігіне дейін, етігін берді бұл кісілер. Мына шалбарын, жылы шалбарын қолына беріп отыр мынекей. Мынау Гуччидің шалбары екен тағы да. Бәрекелді, Алла береке берсін. Көріңіз ба? Әлгі садақа бергенде малдың ең жақсысын беру керек дейді ғой, сол сияқты мына. Нәскилеріне дейін қолына беріп жіберді. Алла береке берсін. Не деп айтамыз енді бұл кісілерге? Ай, бәрекелді. Әмин жаным. Алла береке берсін. Игілігіңе кейінді. Енді үлкен қыздың курткасын күтіп тұрмыз. Ол кісіге мына жерден куртка табылмай қалды. Келесі точкадан алып келемін деп. Ол кісі сол жерде. Мынаның бәрі осы қыздарға ғой, иә? Өздерінің киімдерін. Мынау ана қызға, иә? Ей, бәрекелді. Бәрекелді. Рахмет сізге. Алла сізге береке берсін. Саудаңызға береке берсін иншалла. Біз онда мәке келесі кезекте енді қалған үш қызға аяқ киім алуымыз керек, соған кеттік. Аяқ киімге қалай барамыз? Жүріңіздер, былай барады екеміз. Нұреке, қалай барамыз? Аяқ киімге қарай. Енді аяқ киімге қарай жатырмыз. Барамыз. Бұл жерде оңға қарай бұрылған жерде не сол жағында да аяқ киімдерінің бәрі бар. Бұл жерде де таныс жігіттер бар. Қолымыздан келгенше атсалсамыз деп отырған. Құдай қаласа, Құдай қаласа, Алла береке берсін. Сол жігіттердің өзіне барып көрейік, егер табылмаса, одан әрі қарай көреміз, Алла қаласа. Құдай қаласа. Сіздер. Мына жерден көрейік та. Осы жерден. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Денсаулығыңыз жақсы ма? Есіміңіз? Қуаныш. Қуаныш Жанаділ менің есімім. Бізге Қуаныш енді мына қыздарға аяқ киім керек. Кішкентай қыздарға табылмайды ма? Көріңізші, мына қыз қанша киеді? Анасы? 34. 35 кие берсе не қалады? Болды, киіп көрсін. Көріңізші, 35. Сен ше, сен қыздың ба? Мен 33. 33, о жаным. 34 дегенге мынандай ботинкалардан беріп көрейік па? Қалай? Дұрыс болды ма? Алла береке берсін. Қуаныш, ақшасын айтсаңшы, қанша болады? Жоқ, ақшасын қажетін өзім былай шын көңілден беріп жатырмын. Бәрекелді. Бәрекелді. Рахмет. Рахмет. Ана қалтадағы ақшаны жарата алмай отырмыз. Қызықты қарасаңшы. Алла береке берсін, бауыр. Алла сауаптан жасын. Рахмет саған. Рахмет. Алла береке берсін. Кеттік, онда енді екі қыздың аяқ киімі қалды, Құдай қаласа. Былай жүреміз ба? Қалай? Нұреке, бастасыңызшы. Енді былай қарап жүрсек, қазір ол жерде де тағы тауып. Енді аяқ киімдерде бұл жерде тағы да бір таныс жігіттер қыздар бар, соларға барамыз. 33, 31, сосын 28-ші размер керек.
бізге мынау кішкентай қыздарға аяқ киім керек, екі қызға мынау екеуіне керек аяқ киім, жаңа ұлтарағың бар, ұлтарағыңды сақ қоямыз сосын, иә, қыста жылы болу үшін, иә. Не деп айтамыз? Алла разы. Кодовый сөз ғой. Жақсы күндерге. Жақсы болды ма? Ой, жаным. Мынау нормально болады екен. 28. Міне. Міне. Аяқ киім. Бітті енді. Енді жаурамайсың, құдай қаласа, иә. Енді жаурамайсың. Болды ғой деме аяқ киімдердің бәрі, иә. Кән бәріміз жабылып. Ой, анасына берейікші. 1, 2, 3. Алла разы болсын. Әй, маша. Бәрекелді. Рахмет. Алла сендерге де разы болсын. Рахмет сіздерге. Жаңын есептесе салайық. Несі қанша болды? Рахмет сіздерге. Рахмет. Сонымен біздер қазір 5 қызды бастан аяқ киіндірдік. Сол үшін соның бүкіл бастан аяқ осы таныстарына апарып, бүкіл киімді қалтамыздан ақша шығартпай бастан аяқ ұйымдастырып берген Нұрбол бауырымызға көп алғыс айтамыз. Нұреке, Алла сауаптан жазсын, сізге береке берсін, сізге береке берсін. Мінекей, мына 5 қыздың әрқайсысының алғысы шексіз. Жүздерінен көрініп тұр ғой енді. Жүздерінен көрініп тұр. Рахмет сізге, Нұреке. Сіздерге де. Сізбен осы жерде қоштасамыз енді. Құдай қаласа. Рахмет. Жақсы сау болыңыз. Жақсы. Пусть Всевышний будет доволен. Сізге Алла разы болсын. Амин, амин. Қыздарымды киіндіріп, Алла. Амин, бірінші. Сауаптан жазсын. Алла разы болсын. Рахмет. Жақсы. Сізге разымын, Алла. Жақсы, Құдай қаласа. Алла разы болсын. Кеттік. Сау болыңыз. Жүріңіздер. Маған бересің бе, пакеттерін маған бересің, ал. Сонымен құрметтелі көрермендер, біз Серік екеуміз Ағзайда тәтеміздің 5 қызын бастан аяқ киіндірдік, алхамдулилла. Енді өздеріңіз байқадыңыздар, қалтамызда ақша қалды. Себебі сол базардағы саудагерлер, ағайын туыстар, бауырлар, туысқандар бізге көмек беріп, түгел бала шағаның үстін киіндірген кезде бізден бір тиын ақша алған жоқ. Енді Құдай қаласа, біз Ағзайда қалтамыздағы ақшаға Ағзайда тәтеміздің бала шағасына жеміс жидектер, азық түлік алсақ деп отырмыз, Серік. Да, так как у нас остались деньги, мы посчитали, что будет нужным приехать именно на базар и теперь купить продукты первой необходимости, то есть это мука, сахар, мясо, фрукты, там сладости для детей, да? Чтобы, ну, то, что нам нужно в повседневности, продукты питания. Пойдем, Дикик. 5 килограмм помидор вез. Алмурт, канча дедіңіз? Алмурт, мені бір жазылған бағасын. Одан төмен болмайды, да? 520-ден 30 теңге қойды. Мына 450. Арзан алмасам, мына 250 номалар жандостылар. Су 250, 250-ден ба? А, жоқ жағындағы 250. Олар несі өзіміздің жандостылар. Ой, жақсы, жақсы. Құрма қанша дедіңіз? Құрма 400. Құрмадан беріңіз бір. Алмадан 1600. Аха. Мына 450 көтеріп тұрдым. Мхм. Қапалмайсыз, иә? Қапалмаймыз. Капуста. 11210. Алтындан қанша дедіңіз? 800. 800 ба? Бір мынау ұныңыздан мынау 5 келі ме қанша? 10 килолық бар. 10 килолық қанша? 500-ден 750. 10 килограмм. 10 килограмм бере беріңіз. Аха. 10 килограмм. Не істейін? Алайын ба? Қантыңыз қаншадан? Қант неше кило керек? 5 кило бере берсеңізші. Аха. Аха, соны беріңіз 5 килосын. Бір 5 баласы бар, бір семья бар еді. Сол кісіге осы қайырымдылық қып апарып берейін деп жатқан түріміз ғой. Күріш бар ма? Күріш. Құрш беріңіз, 5 келісі қайсы? Баракат традиционный.
Алабыз ба? Қорақат алабыз ба? Мына жақсы көш. Сон берекесінен берсеңші сол. Иә, сіздің. Бәрекелді, бәрекелді, ой рахмет. Бәрекелді, рахмет, рахмет. Осезем болам. Но осы тұра берсін осы жерде. Вот то, что мы взяли. Ребят, посмотрите, друзья. В принципе, ну, на месячный минимум хватит. 5 маленьких деток. Да, рахатовские конфеты возьмем, наверное, да? Так, шоколадных. Что здесь есть интересненького? По 200-300 грамм. Артур не налсай? Да. 200-300 грамм на налар. Ага. О, отлично. Но ондай бар. Так, нормально, да. И можно карамелик. Карамельки. Подожди, у меня 70. А, все? О, все, спасибо большое. Угу. Угу. До свидания, Ахмед. Вот в этом месте живут они. Сейчас мы разгрузим полностью все то, что мы привезли к ним. Вот. И, ну, в принципе, район спокойный. Кейін ғой, ә? Угу. Ой, молодец. Сіз мынаны ұстай аласыз ба? Мынаны ұстаңызшы, болды. Қалған өзім ала беремін. Жоғай, қызым. Өт, өт, өт. Квартира жалдап тұрған пәтер еді. Мен жұмыс табылғанмын. Бір магазинде жұмыс істегенмін. Сол кезде ағам звондап, үйге келген кесе екі қызым өртте қалған. Үш қызым Құранға кеткен сол кезде. Құранға қатысып жүрген мешітке сол кезде. Сол кезде болған оқиға, үйге келсем, екі қызым ес-түссіз жатыр екен. Сына скорыйға қабарлап, скорый келді, айтыру Аллахтың қалауымен 4 сағат реанимацияда кислородпен демалды қыздарым. Аллахтың қалауымен бір ағалар келіп, жалдап тұрған пәтерімді бір жамағаттар келіп, жөндеп берді. Алла ризашылық үшін. Содан кейін бір аға, айтыру жанашыр бауыры, өстіп бізге осы квартираны жалдап беріп отыр. Айына 70 мың төлейді, өзі төлейді жаңағы
светін, ғазын, сол оқысыға Алла разы болсын. Сондай жағдайда қалып, қазір жұмысқа шыға алмай отырмын. Осы балаларым қорып қалдым да. Одан кейін осы жерге көшіп келгенде, қызымның қолына стекло түсіп, операция жасап, әйтір одан да Аллахтың қалауымен аман қалды. Мұсылман бауырларымызға Алла разы болсын, әйтір жамағаттар келіп, бауырларым келіп, көмектесіп отыр. Жолдасым осыдан 3 жыл бұрын қыз бала таптым деп кетіп қалды. Не себеп? Қыз болды деп. Қыз туа бересің деп? Иә. Бес қыз ғой енді сіз? Бес қызым бар, Аллаға шүкір. Одан кейін келіп көмек беріп ондай болған емес пе? Жоқ. 3 жыл болды осы жоқ. Әші қабарсыз, әші қыздарым бар деп те ойламайды да іштен деген. Осы айтыр мұсылман ағаларға, бауырларыма Алла разы болсын. Сол кісілер кеп айтыр көмектесіп, асыларына, телеарнасына да Алла разы болсын. Осылай келіп, біздің жағдайымызды жасап, қыздарым машаллах қуанып, Алла разы болсын.